Ақмола облысында 120-дан астам елді мекеннің тарихи атауы табылды. Бұл ғалымдардың бірнеше жыл бойы жүргізген тынымсыз еңбегінің нәтижесі. Ежелгі атауларды анықтауға Жамбыл Артықбаев бастаған тарихшылар, картографтар мен географтар және мұрағат мамандар атсалысыпты. Мәселен, көне деректер Жақсы ауданындағы Лозовой ауылының бұрынғы аты Қосағалы, Бурабай ауданындағы Златополь ауылы Құмдыгөл, Бұландыдағы Журавлевка Қамыс, Капитоновка Айғай деп аталғанына көз жеткізген. Бұған Алматы қаласындағы орталық мемлекеттік архивтің құжаттары дәлел дейді зерттеушілер. Ғалымдар тіпті Ресей архивтерінен де ақтарып, біраз мәліметке қаныққан. Айта кетейік, жалпы қазір Ақмола облысындағы 600-ге жуық ауылдың 200-ден астамының атауы идеологиялық тұрғыдан ескірген. Көпшілік үшін бұл кейінгі қала деп танымал болып жүрген, Степногорск қаласының тарихи атауы Бесқарағай екені анықталды. Макинканың тарихи атауы Аютөбе, Карловка деген ауылдың атауы Аралтөбе, тағы да осы сияқты көптеген елді мекендердің атауларының тарихи атаулары анықталды. Енді осы тарихи атауларды қайтару үшін қазір жылдың басынан бастап халықпен жұмыс жүргіземіз, түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз.